Жоспарына сай шығармашылық шабыт шайқасы деген педагогтарға арналған коммуникативті ойын ұйымдастырғалы отырмын. Қазір енді бәріңіз белсенді қатысасыздар, тақырып әртүрлі, шығармашылық бәрі жан-жақты боласыздар. Бар өнерлеріңізді салып деген ойдамын. Енді мына парақшаның ішінде жасырылған сөздер бар, соны әркім өзіміз ашамыз, ешкімге көрсетпейміз, оқып аламыз да, сосын сөйлеуге болмайды, шеңберге шығып тұрып сөйлеуге болмайды, тек қана қимылмен көзбен көрсетіп жұрттарыңызды тауып аласыздар. Мен аласыздар. Оқып дайындала бересіздер. Жалғастырып, құрастыру керексіздер. Ойдан. Ойлау қабілеттеріңізді, қиялдарыңызды қосыңыздар. Таңғалдырып бәрімен пісіргім келді француз. Таңертеңнен көңіл күй жоқ, оянуға шама жоқ, ертеңгі күні қонаққа. Бір, екі, үш, бұрыламыз. Салфетка. Керек, сосын ұшылар. Мен олардан нота дәптерін сатсам, ноталар қасымда. У меня была вот такая полоска. Вот такая полоска была. Ну и дом. Пахнет весной, пахнет теплом. Птицы летят. Через неделю придет весна. Солнышко уже сейчас греет. Все природа расцветает, просыпается. Надежда, вера, любовь, весна, свет, тепло, покой. Сондықтан әркіміз өзіміздің жұмысымызды сүйіп, жаңағы жүрекпен жұмыс жасайық, жүрегімізбен беріліп, сонда біз 100 емес 200% жасап, әр кейіпкеріміз сай құлқынып өсуге. Бай-бай, шіркін. Әріптесіңізді құшақтаңыз деймін ғой болса. Идеяға бай әріптесті құшақтаңыз. Идеяға бай. Рахмет, бәріңіз. Жұмыстағы айтишникті құшақтаңыз.